Саламатсыздар ма, студенттер. Түркі халықтары тарихы пәнінен келесі дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы Хазар және Қимақ қағанаттары, Қыпшақ тайпаларының конфедерациясы деп аталады. Яғни бұл тақырыпта сіздер мынадай мәселелерге көңіл бөлетін боламыз. Біріншіден, Қазақстан территориясында және Шығыс Еуропа аралығында мекендеген хазарлар туралы, Хазар қағанаты туралы, олардың тарихы. Одан кейін келесі Қимақ қағанаты. Қимақ қағанаты сіздер білесіз бе, Қазақстан территориясында мекендеді. Және одан кейінгі Қыпшақ тайпалары, яғни Қыпшақтар мемлекеті. Осы мемлекеттердің орта ғасырлық тарихына көңіл бөлетін боламыз. Өткен сабақпен байланысты айтатын болсақ, өткенде де осы дамыған орта ғасырлар кезеңіндегі қарахандар және оғыздар мемлекетін қан болатын болды. Солармен солардан кейінгі тарих сахнасына шыққан түркі мемлекеттері осы хазарлар және Қимақтар Қыпшақтар еді. Енді хазарлардан бастаймыз. Жалпы хазар қағанаты туралы оның түркі тілінен шыққандығы туралы мәлімет бар. Бұлар хундар заманында пайда болған Шығыс Еуропада. 6-шы ғасырда хазарлар бірінші батыс түрік қағанатының құрамында кіреді. Яғни түркі тілінде сөйлеген хазарлар туралы мынау Орхон Енисей жазбаларында бар. Хазарлардың тілі бұлғар және чуваш тілдерімен тығыз байланысты. Хазар қағандығы сонымен батыс түрік қағандығы ыдырауынан кейін төменгі Еділ бойы мен солтүстік Кавказдың бойы, Кавказдың шығыс бөлігінде 7-ші ғасырда құрылған мемлекет. Картаға назар аударсаңыздар, мінекей солтүстік Кавказ, Еділ, төменгі Еділ өзенінің бойы, мінекей осы аралықта Шығыс Еуропа аралығында құрылған мемлекет. Хазарлардың енді ертедегі тарихы туралы мәлімет өте аз. Тек Аттила қайтыс болған кездегі Еділдің төменгі сағасында тұрғандығы туралы ғана мәліметтер кездеседі. Сонымен 6-шы ғасырда бұлар мемлекет құрғанға дейін бірте-бірте олар өздерінің территорияларын кеңейтеді. Дон өзен аралығы мен Кавказда билік құрады. 6-шы ғасырдың екінші жартысында сібірлерді қосып алады. Одан кейін сасанидтер, сол кезде орта ғасырларда білесіздер сасанидтік әулеттің ықпалы болғандығын. Сасанидтердің Кавказдың солтүстігін басып алып, жергілікті тайпаларды өздеріне бағындыруға талпынысын сезгеннен кейін енді олар хазарлар Византия мемлекетімен достық қарым қатынаста болады. Негізі сол кезеңде бұл Кавказды ақыры сол 7-ші ғасырда бағындырады византиялықтармен одақтаса отырып, одан кейін Византия армиясының Иранның ішкі өлкелеріне де кіруі бұл да сол хазарларға сүйенгендігі еді. Сонымен Византиямен жақсы қарым қатынаста болған хазарлар сол кезде 7-ші ғасырда Византиямен тепе-тең ірі мемлекеттердің қатарына жетті. Ол екеуі екі ел арасында құдандалық қарым қатынасына қайды. Сөйтіп өзара бір-біріне қолдау көрсетіп отырып, басқа елдермен саяси тартыстарда өзара одақтасып отырған. Астанасы Семендер қаласы болды. Мына жерде қазір картадан тағы да назар аударыңыз мінекей. Дағыстан жерінде болды мына жерде, Семендер деген осы жерде шамамен орналасқан Каспийдің жанында былай қарай, батысына қарай. Одан кейін Итиль қаласы болды. Қараңыздар, иә? Одан кейін хазарлар арабтар экспансиясында түйісіп қалған бірінші мемлекет болды. Арабтар мен оларға жыл 7-ші ғасырда, 8-ші ғасырларда шайқас болады. Бірде арабтар басым түседі, бірде хазарлар басын түсіп тұрған кездері болған. Бір шайқасы, мінекей Белінжер болында болған, түбінде болған шайқаста хазарлар жеңіске жетеді. Белінжер осы жерде орналасқан, қазір мен қара жеріне Каспий теңізінің қасында тұрған қарамызда. Одан кейін хазарлар кейін осы астанасын осы Итиль қаласына ауыстырғандығы туралы мәліметтер мына жерде. Одан кейін келесі айқын келіп тұрғаны осы хазар мемлекеті тарихта төрт бірдей дін тараған бірден бір жалғыз мемлекет. Төрт бірдей дін тараған. Яғни атап айтатын болсақ, ислам, христиан діні, иуда діні және атамшыл немесе тәңіршіл деп тұр. Енді бұлар қалай тарады десек, өздеріңіз білесіздер, жалпы елдер тарихында басым күшті елдердің ықпалымен келесі елге сол дін, сол мемлекеттің діні тарайды. Христиандардың әсері, византиялықтардың әсерімен бұл елдерде
христиан дин тарала бастайт. Бул 8-чи гасырда. Арабтар да ислам дин тарата бастайт. Осы кезеңде. Жана 8-чи гасырдын биринчи жарысында солтүстүк Дагыстанда хазарлардын бир тобу Иуда динин кабылдайт. Кадимки еврейлердин Иуда дининде бул хазарлардын арасына тарайт. Обадия деген хазар каганы осы мемлекеттик динди Иуда деп жарыялайт. Иуданы 8-чи гасырдын аягында 10-чу гасырдын башында кабылдайт. Енді кейбір деректерде осы христиандар, хазарлар мен еврейлердің арасында да тығыз қарым-қатынас болғандығы туралы мәліметтер бар. Ол туралы қазір жаңа бір тұжырымдар шығып жүр. Яғни сонда хазарларды біз түркі халық деп қарастыратын болсақ, онда ендеше жаңағы еврейлермен де қаншалықты тығыз қарым-қатынас болды. Сонда олардың да арғы тегінде жаңағы түркілік тек бар ма деген сияқты да бір жаңа бір тұжырымдар шығып жүр. Енді бұл мәселе әлі жетілмеген. Жалпы қазар қағандығы туралы зерттеулер әлі көп зерттеулер жүргізу қажет деп есептеймін. Зерттелмей жатқан жақтар баршылық. Сонымен қазарлардың тағы да мынау мұсылман мәдениетінің таралуына ықпал жасаған нәрсе ол хорезмдіктердің көрші тұруы. Яғни хазарлар хорезмдіктерге қарсы 764 жылы және Кавказдың мұсылман облыстарына жорық жасайды. Хазар елі тікелей халифатпен оның басты қаласы Итил мұсылман елімен шекаралас болды. Мінекей осындай жағдайлар осындай жаңағы бірнеше діннің таралуына ықпал жасап отыр. Орыстардың Еділ бассейніне қол соғуынан бұрын хазарлар шығыс славян әлеміне шабуылдап өткен болатын. 9-шы ғасырдың екінші жартысында бірнеше славян халқы хазар қағанынан салық төлеп тұрғандығы туралы да орыс шежірелері бар. Яғни сонда бұл жердегі әңгіме айтып тұрған мәселе хазарлар мен рус арасындағы байланыс. 9-шы ғасырда Балтық теңізінен Қара теңізге дейінгі аймақ орыстар құрған мемлекет болды. Орыстар қазар қағандығына бірнеше рет соққы береді. Алады орыстар қазарлардан керісінше қазарлар орыстарға бірнеше рет соққы береді. Одан кейін келесі жылдары елге Святослав Игоревич Еділ маңына жорық жасап, қазар қағандығын 964-965 жылы талқандайды. Сонымен 10-шы ғасырда қазарлар түгелімен ислам дініне кіреді. Ішкі қайшылықтар мен көшпелі халықтардың шабуылынан талқандалған қазар қағандығы 11-ші ғасырда түпкілікті өмір сүруге тоқтатады. Қазарды мекендеген халықтар, құрамындағы халықтар қазіргі таңда мынау Кавказ жерлерінде таралған және батыс Қазақстан аймақтарында да кейбір жаңағы бөліктер қалған. Мінекей осылайша қазар қағандығының тарихы ыдыраумен ең соңында аяқталады. Келесі бізде мәселе бұл қимақтар мәселесі, қимақтар мемлекеті туралы. Жалпы бұл туралы қимақтар туралы сіздерде мектеп бағдарламасында да Қазақстан тарихы пәндерінен көп мәліметтер бар. Қимақтар орта ғасырларда, орталық Қазақстанда 19-шы ғасырдың соңы мен 11-ші ғасырдың басында өмір сүрген ертедегі мемлекет. Мемлекеттің орталығы Ертістің орта алабы деп болды, оны білесіздер. 7-ші ғасырда Алтайдың солтүстігінде Ертіс жағалауында орналасты, Батыс түрік қағандығының құрамында да болған кез болды. 8-ші ғасырда Ертістің орта ағысын мекендеді. Міне карта қараңыздар, 9-шы ғасырдан мінекей Алакөл маңы, Жетісу маңын мекендеген. Қарасаңыздар мінекей картасын тағы да назар аударайық. Оғыздармен көрші жатты, дұғарлармен көрші жатты және хазарлармен. Так, Жетісудың солтүстік басына Алакөл аймағына 9-шы ғасырда қоныстанған. 10-шы ғасырда орталық қимақтар шығыстың шығыстан батысқа қарай жылжиды. Олар оңтүстік Орал тауының оңтүстік және оңтүстік батыс бөктерінде Каспий жағалауына дейін созылады. Қараңыз, Каспий жағалауына дейін созылды. Одан кейін 10-шы ғасырдың ақырында қимақтардың бір тобы Сырдария жағалауына қарай жылжып, Түркістанның мұсылман облыстарымен араласты. 11-ші ғасырда Орталық Азия тайпаларының батысқа қарай жылжуы нәтижесінде қимақтардың қатысы өзгереді. Махмұт Қашқари имақтар және қимақтар туралы деректері осы кезеңге сәйкес келеді. Яғни 11-ші ғасырдағы имақтар туралы баяндайды.
жалпы жаңағы бас жағында да айтып кеттіңіз, ең шатырын екінші шатысы 10-шы ғасырда қимақтардың мемлекеттік ұйымдарының дамыды. Мемлекет, оларда мемлекеттің болғандығы туралы әрине бізге араб тілді тарихи географиялық шығармалар мәлімет береді. Мысалы, географ, тарихшы Әл Якубидің деректері бойынша қимақтар мен және басқа да түркі тілдес халықтардың мемлекеттілігі туралы баяндайды. Және ол Түркістан мен түріктер бірнеше халықтар мен мемлекеттерге мамалик, соның ішінде қарлықтар, тоғызылдар, қимақтар және оғыздар болып өлмеді деп, яғни мемлекет болғандығы туралы өзін баяндап беріп отыр. Келесі мәселе осы түріктер қимақтарға қатысты деректі автор келесі автор берген Ибн Әл-Факих. Ол барлық түріктердің ең күштілері оғыздардың, тоғызылдардың және қимақтардың патшалары деп көрсетеді. Яғни мықты мемлекет болғандығы туралы баяндап отыр. Түріктердің жа әр тайпасына жеке мемлекет бар және өзара соғысады дейді. Сол солардың ішінде ең күштілерінің қатарында қимақ патшаларының деп айтады. Араб географы Аль-Истахри және Ибн Каукал түріктердің жерінде тайпалары өз мемлекеттеріне сәйкес ерекшеленеді деп хабарлайды. Қимақ билеушісі едәуір құдіретті болған дейді. Содан кейін қимақ қағанатының қалыптасқан уақытынан бастап олардың патшасы түріктердің ең жоғарғы атағы қаған алғаны белгілі. Қаған түріктердің ең басты патшасы, қаған хандардың ханы, яғни парсылардың шаханшах дейтіні сияқты басшыларының басшысы деп көрсетеді Әл-Хорезми. Яғни мұнда да сол қимақтардың мемлекет дәрежесі болғандығы, деңгейін жеткендігі, билеушісі, қағандары туралы, олардың лауазымы туралы баяндап отыр. Қоғамдық құрылысын айтатын болсақ, бұл жерде қысқаша айтып кетейін. Яғни түркі мемлекеттерінің бұрынғы осыған дейінгі өмір сүрген түркі мемлекеттерінің мұрагерлік қолмен сайлануы сақталған. Қаған атағы Яғғун атағына екі саты жоғартылды. Мемлекеттік билік иерархиялық құрылымда қалыптасты. Шат, Яғғун, ұлы шат, кіші қаған, ұлы қаған деген атақтар болды. Және осы түріктермен тығыз байланыстығын көрсетеді осы мемлекеттік құрылысы. Этникалық және тайпалық құрамы туралы айтатын болсақ, тілі әрине түріктерге жатқызылады. Содан кейін алғаш рет қимақ этнонимінің шығуы 8-ші ғасырға жатады. Араб географы Ибн Хордазбек деректері бойынша саяси және әлеуметтік маңызы жағынан түркі халықтарының тізімінде қимақтар тоғызылдармен, печенектермен, қарлықтармен, қыпшақтармен, азкішілермен, түргештермен қатар аталады. Қимақтардың шаруашылығы енді бұл жерде сіз семинар барысында да бұл мәселені қарайсыздар. Мал шаруашылығы негізінен одан кейін шөппен шұғылдандығы, қосымша аң аулау, балық аулау болғандығы және қолөнердің дамығандығы, металл өндіру ісінің дамуы және қимақтарды тас мүсіндер қою салтының кең тарағанда да өткіміз келеді. Сол сияқты деректер қимақтардың 16 қаласы болды деп баяндайды. Қимақ қағанатының құлауына оның екі себебі болды. Бірінші ішкі себептер дейміз, яғни өзін-өзі билеуі және өз мемлекеттілігін құруға ұмтылған қыпшақ хандарының қимақтардың орталық билігіне бағынбауына байланысты ішкі сипаттағы тартыстар. Екінші сыртқы себеп дейміз. 11-ші ғасырдың басында қоныс аудара бастаған көшпелі орталық Азия тайпалары қоныс аударуының ықпалы. Неке осы екі себептердің ең қимақтар мемлекеті ыдырап кетеді. Келесі мемлекет қыпшақ хандығы, яғни 11-ші ғасырда құрылған туралы білеміз. Яғни қыпшақтар даласы дешті қыпшақ деп аталды, ол өмір сүрген кезде қыпшақтар орналасқан территория. 11-ші ғасырдың бірінші жартысында күшейген қыпшақ тайпаларының көсемдері жайылымдық жер үшін Еділ бойы Үстірт және Сырдарияның төменгі ағысы арқылы өтетін аса маңызды сауда жолдарын өз бақылауларына ұстайды. Және соған ұмтылады, ұстауға ұмтылады. Қыпшақтар билігінің Арал өңірі мен Сырдария бойындағы аймақтарға таралуына байланысты этникалық саяси жағдайдың өзгеруіне қарай 11-ші ғасырдың екінші ширегінен бастап оғыздар даласы енді қыпшақтар даласы деп атауға ие болады. Қыпшақтардың де картасын сіздерге ұсынып отырмын. Қараңыздар, міне Арал теңізі, Каспий тұр, бүкіл қазіргі батыс Қазақстан,
орталық Қазақстан толықтай Қыпшақ даласы еніп отыр е қараңыз қыпшақтар батыс құмды ғұндардың юльбан үрімтағынан шыққан тікелей ұрпақтары деген де болжамдар бар. Яғни батыс құмдарды білесіз қай уақытта өмір сүрген естеріңізге келіңіздер юльбан үрім бұтақтары. Қыпшақтар қимақтар туралы да осындай мәліметтер қашғари әлі дриси гардизи бейхаки еңбектерінде худуд аз әлем шығармаларында кездеседі. Сосын тағы да қыпшақтардың шығу тегі туралы бізге сіздерге белгілі мына оғыз қаған туралы аңыздар бар ғой. Сол оғыз қаған туралы аңыздарда оғыздардың дейді бір бегі соғысқа өзінің әйелінді ала жүріпті. Себебі әйелі жүкті екен дейді. Соғыс кезінде жаңағы күйеуі қайтыс болады, әйел бір қуыс ағашқа барып босанады екен дейді. Содан сол жерде қуыс ағаштың арасында босанған баланы кейін сол жаңағы оғыздардың басшылары бұл батырдан туған бала, ұрпағы қалды, өзі батыр еді әкесі деп сол баланың атын қыпшақ қойыпты деп солай сонымен байланыстыратында аңыздар бар. Содан қыпшақтар таралған екен дейді. Қытайдың Шицзи Цянханчу дереккөздерінде де біздің заманымызға дейінгі 2-ші ғасырда қыпшақтар, яғни Қытай транскрипциясында Куйши немесе Куйчак туралы алғашқы деген мәліметтер кездеседі. Налыпи хроникасында қыпшақтар біздің заманымызға дейінгі 1-ші ғасырда Тарбағатайдан батысқа қарай Каспий далаларына дейінгі жерде қоныстанған туралы мәліметтер бар. Араб деректері бойынша қыпшақтардың оңтүстік оғыздармен және қаңлылармен, шығыс қарлұқтарымен, қырғыздармен, батыс оғыздармен және печенегтермен ортақ шекаралары болды деген де деректер кездеседі. Жалпы қыпшақтардың этникалық құрамы туралы мәселеге келетін болсақ, неге конфедерациясы деп айттық басында, бала қарасаңыздар қыпшақ конфедерациясы деді. Яғни қыпшақтар құрамында бірнеше этникалық құрылымнан тұрды қыпшақтар. Оның батыс бірлестігінің өзі 11 тайпадан тұрған, шығыс бірлестігінің өзі 16 тайпадан тұрған. Батыстағы мысалы ел бөлігі Тоқсаба, Етиоба, Дурут деген сияқты. Ал шығыс бөлігі 8 негізгі және 8 ұсақ тайпалардан тайпалық бірлестіктен тұрған. Сол сияқты қыпшақ бірлестігіне түркі тілдес тайпаларды атап өтсек, қимақ, оғыз, құман, ежелгі башқұрт, 12-ші ғасырдан бастап арал маңындағы қаңлылар, қарлұқтар, жіліктер де қосылған. Және осы қаңлылар қыпшақша сөйлейді деп планы Карпинидің да деректерін айтуымызға болады. Әскери басқару жүйесі екіге бөлінген, оң қанат және сол қанат деп бөлінді. Оң қанаттың күші және беделі басым болды, орталығы Жайық өзені бойындағы Сарайшық қаласы болды. Сол қанаттың орталығы Сырдария өзені бойындағы Сығанақ қаласы болды. Бұлай бөлудің себебі сол мемлекеттің билікті, жаңа беріктігін сақтау үшін құрылған дегенде деректер бар. Яғни бүгін мен қысқаша үш мемлекет туралы баяндап отырмын. Сіздер семинар барысында жекелеген сұрақтарды әрмен қарай қарастырасыздар. Жалпы орта ғасырлардағы ірі мемлекеттер қатарында осы қыпшақтарды, қимақтарды атаймыз. Және хазар қағанаты деген айтылды. Енді мынадай бекіту сұрақтары қойылып отыр балалар. Хазар мемлекеті қалай қалыптасты, хазарлардың орналасқан жері, хазарлардың этникалық құрамы туралы не білесіз, хазарлар қандай дін ұстанды, қимақтардың этникалық құрамы туралы, және қыпшақтарда хандар қай әулеттен немесе тайпадан сайланды, қыпшақтар Қазақстан территориясында қандай із қалдырды, яғни қазақ халқының қалыптасу тарихында қыпшақтар қандай із қалдырды деген мәселелер төңірегіне жауап беретін боласыздар. Жақсы, енді осымен біздің бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.